Kia Carnival көлігінің кілті осындай. Мінекей барлығы батырмалар бар. Көлікте тіпті екі есікті ашу және автозавод. Ол үшін екі рет қолтайсыздар және басып тұрсаңыздар алыстан көлігіңізді оталдырып жылтып қоясыздар. Одан кейін қыс айында жылы көлікке мініп жұмыстарыңызға асықпай кешікпей бара бересіздер. Ағай бауырлар, мінекей енді үшінші Kia Carnival көлігімізде осында екен. Қарасаңыздар, Kia компаниясы 2020-ның аяғынан бастап 2021-шіге арналған керемет. Былай алдынан қарасаң үлкен кроссовер көлікке ұқсайды дизайны. Немесе мынау Range Rover көлігінің дизайны да бір сәл керек келеді. Және байынан қарасаңыздар, бір қарасаң отбасыға арналған көлік, ал былай қарасаң бір үлкен ұзын кроссовер, яғни бір джип көлік деп айтады көп кісілер, сондай көлікке де ұқсайды, яғни шағын. Енді бұл 3.5 литр бензин, 8 сатылы, 294 аттың күші бар. Бұл да тек қана алдыңғы екі дөңгелекті жетек. Комплектациясы максималды. Түсі мокры асфальт. Негізі көп кісілер Қазақстанда мокры асфальт түстерді енді-енді біліп тапсырыс беріп жатыр. Бізге үлкен рахмет, рахметтерін білдіріп жатыр. Нағыз кір көтерімді керемет түстейді. Енді бұл көліктің біраз адамдар дизайнына Россияда ырза болып, таңғалып керемет кәрістер көлік шығарып жатыр деп ырза болып жатыр. Ал енді бұл көлік бізге өте қатты ұнады. Қазақстанда, Кореядағы біраз жігіттер осындай корейский сборка Kia Carnival мықты, соны алам деп айтып жатыр. Ағайын бауырлар, енді бір әрбір көлікте енді бір капотын кейде ашам, кейде көрсетпеймін, бірақ мына жақта енді көрсетейін. Бұл жақта 6 цилиндрлі GDI мотор Smart Stream технологиясымен жасалған көліктің моторы өте жақсы жұмыс жасап тұр. Керемет. Анау алдыңғы жарық шамдарын қарасаңыздар, Toyota Avalon-ның дизайны осында жарық шам қойылған. 360 градус камерасы бар екен, 5 ключевой дос, мына жағы сенсорный, мына жағы батырмалы. Екі жақты да ашайық. Қарасаңдар, не деген керемет қоңыр салон, яғни бұл көлікке отырғанда сіздер бір үйге кіргендей боласыздар. Іші өте кең, яғни Santa Fe неден қарағанда сәл-сәл жалпақтау, басқаша дизайнда. Kia компаниясы осы Kia K5 Stinger, Kia K7, Kia K8, тағы да басқа шығатқан көліктер бар ғой, барлығын дизайнын керемет өзгертті. Памет сиденьесі, мына жақта жарық шамы бар, полный электропакет. Мына жақтарын қарасаңдаршы, орындықтары қоңыр түске боялған, керемет батырмалары, памет сиденьесі бар. Dust sleeping zone. Батырма есіктерді ашу. Контур паласы, антизанос, мультируль, лепесток. Мажақтары кәдімгіде үлкен планшет. Қазір заманауи көліктердің дизайнын бірінші кәрістер бастап кеткен деп отыр. Отбасыға арналған көлік бар болғаны бір ары кетсе бір 24-25 пен 18 миллион арасына шыққан көлік. Керемет жылы жаңа және опциялар осында болған, қандай тамаша. Енді ол бағана бағалар, енді опцияна 7 орындықтықсы, 9 орындықты, 11 орындықты деп бағалар қымбаттап өзгере береді. Қараңыздар, 5 проводная зарядкасы бар, полный 3 зоналық климат контроль, батырмалары шайбы мен тіпті мына жақта скорость салатын жер нелерін барлықтары, ручниктерін бар, кнопка, режим драйв. Тіпті мына көлікке
режим драйвтың да негізі қатты қажеті жоқ, бірақ кастер сіздер үшке біраз жағдай жасақ болған. Тіпті лепестоктар да бар. Авто сиденье, подар сиденье, подогрев, руль, барлығы. Керемет. Сосын бір енді англиске аударып қойдым. Бір қызықты нәрсе міне. Мынаны бассаңыздар, мына жақтағы видео регистратор тіпті көліктің ішінде, яғни камера орналасқан, мінекі мына жақта арнайы датчик, умный круз контроль және контур полосы, алдыңғы лобовое стеклода барлық датчиктер орналасқан. Ал енді артқы орындығын қарайтын болсаңыздар, осындай 11 орындықты көліктер өте Кореяда аз. Енді бұл көліктерді отбасыңызға және бизнес ретінде пайдалануға болады. Маған қара салонға қарағанда осындай жағдай, осындай цвет өте қатты ұнайды. Кожасының качествосы өте жақсы және артқы орындық жылыту және терезені түсіру батырмалары бар. 220 вольт нағыз керек жағдай. Негізі ноутбук болсын, басқа болсын, енді телефондарды мындай пауэрбанкпен немесе осы зарядтауға болады, ал енді ноутбук алып жүрген адамдарға осында 220 вольт үйдегідей тоқ керек. Мінекей орындықтар жылы. Мінекей мына жақтарында енді микрофон, арнайы батырман басып климат контроль, жарықшам. Мына жақта енді осындай орындыққа, яғни зат салғанға пайдаланасыздар, телефон қыстырғышы, стакан және үшінші орындық пайдалануға болады. Ортаңғы орындық өте жақсы шустар жұмыс жасайды. Прошты жағынан өте мықты екен. Ат жағында стакан, зат салғышы бар. Тіпті мына соңғы орындықта да решеткалар бар. Және мына соңғы орындықта зат салғанға пайдалансаңыздар болады. Немесе үшінші орындықта тағы да адамдарды отырғыза, яғни үш орын бар негізі. Оны қазір көрсетем. Тіпті автоматты түрде есіктерімен ашылады екен, мінекей батырмалары бар. Негізі кәрістер опцияларды қымбат көлік болғаннан кейін барлығын өзінің көлігінің алдыру мақсатта, өзінің Kia компаниясын жақсы дамыту мақсатта жасап жатыр. Зат салғышы екі жақта да. Мына дамкрат болса керек мына жақта. Және мынаны көтерген кезде қазір көрсетейін. Қазір айтпақшы ағайындар, осындай поликтарды тапсырыс берсеңіздер болады. Интернеттен арнайы көліктің моделін жазсақ, арнайы тігілген және 7 орындық, 9 орындық, 11 орындық көлік деп таңдайтын болсақ, осындай арнайы тігілгендерді поликтерді алсаңыздар болады. Енді бағасын мен қазір нақты айта алмаймын, бірақ алатын кезде енді жоба есептейтін болсақ, әр кезде әрқалай, кейбір кезде әрбір 100 доллар мен 150 доллардың арасында шығады негізі. Енді мен былай ашып көрсетпей ақ қояйын, мынаны қазір тартқан кезде мына жақтан үшінші орындық шығады. Ол енді орындықты енді менің бұрынғы видеоларымды көрген шығарсыздар. Сол жақтан үшінші орындық қатар шығып, енді ол үлкен кісілерге қиын болуы мүмкін, бірақ бала шағаға соларға нағыз өте жақсы. Енді осыға дейінгі кузовта да үш орындық болған, соңғы қатарда 11 орындықты болған, тура сондай. Ал мінекей. Енді видеоның аяғынан көргендеріңізге үлкен рахмет. Бұл Kia Carnival нағыз отбасыға арналған көлік. Сіздермен бірге болған Нұрлан, келесі видеода жолыққанша аман сау болайық. Келесі ұнаған көліктеріңізді комментарий жазыңыздар, біздің арнамызға тіркеліңіздер. Және барлығы все дегенді бастаңыздар, әрбір видеомызды бірінші болып көретін боласыздар. Жақсы, сау болыңыздар. Ал ағайын бауырлар, бір сіздерге енді қоштасқым келмей тұр, бір өзімнің айдаған кездегі бір көрсеткім келіп тұр. Енді спорт режимін сәл қойып көрейік. Қарасаңыз 3-5 негізі тартыс өте мықты ғой. Бұлар тартыстар өте мықты болады. Және спорт эко деп қойсаңыздар, яғни жанармайды өздерің үнемдейсіздер, немесе қатты айдаған ұнайтын болса,
Onda sol sport nemese normal rejimi koyasızlar. Rulü öte keng, rul öte jumsak, kölk öte keng bolsa da sizlerge aynala ädemi görünüp tur. Көліктеріңіздің айдаған кезде ешқандай қиындық тудырмайды. Бұл енді көлік қанша ұзын дәу болса да, айналаны сіздер биік отырған көліктегідей көріп тұрасыздар. Тіпті мен қазір бір қолыма телефон есепте түсіріп жатырмын, менің өзіме ыңғайлы болып тұр. Және мынандай осындай терезелер бар, бұл терезеде, яғни осы терезеден, яғни бір балдер ма, бір зат шықпаған кезде көрінеді. Сәнде осындай шағын неде кеткен кезде мындай 360 градус камераны қоссаңыздар айналаны көруге болады. Мінекей. Енді Кореяда Toyota Sienna біраз көліктерді айдадық. Өте жақсы. Қарадыңдар. Отбасыға арналған көлік. Енді осындай паркингте қоятын кезде көлікте 360 градус камера болған қандай керемет. Енді боковой терезе қарайсыздар, бірақ осындай камераға, яғни заманауи технология ғой. Яғни бұл сіздерге көлігіңізді соғып алмау үшін арнайы камерамен көрсетіп қойған, өте ыңғайлы. Яғни осы үлкен көліктерде міндетті түрде осындай 360 градус камера болған дұрыс. Өте жақсы. Енді көлікті түсіріп болдық. Енді көліктің YouTube арнасынан шығарамыз. Бағасын Алматыға дейін есептеп шығарамыз. Растаможкада утилизациясыз бордың өзі негізі 3-3-3-3 миллион теңге төленеді. Енді 6 миллионның жобасындағы есептейтін болсақ, соның жартысының өзі утилизациясыз болып тұр ғой. Оны біз азайтатын болсақ, онда бір айында жаңадан қосылушы, жаңадан көрермендерге тәуекеге бел буып, осы Қазақстан тұрған, Кореяда тұрған көліктердің барлығы осы Кореядан кеткен көліктер. Бағаларын көріңіздер, салыстырыңыздар. Біздің баға сіздерге өте тиімді болып тұратын болса, Каспиголдқа хабарласып, Каспиголдқа задат беріп қойсаңыздар, бұл көлікті сіздердің аттарына жазып қоямыз. Ары қарай договор қалған көліктің ақшасы банк арқылы төленеді. Ол жақтан барлығын сіздерге түсіндіріп береміз. Жақсы, сау болыңыздар. Артық сұрақтарыңыз болатын болса, біздің байланыс 3 нөміріміз бар. Менің егізім бар. Сосын Диас деген жігіт бар. Сол үшеуімізге хабарласып, толық ақпараттарды біле аласыздар. Жақсы, сау болыңыздар.